кеш яқшы болсын сыйлы республика үйіңізге тынышылық аяулы қараушылар. соңғы жылдарда өзіңіз білгеніңізше медиа тармағы сезімді өрленіп барады соның үйрленуіне қалқымыздың да көплгон яс егітлері өз үлестерін кіргізедіе солардың бірісі бүгін бізде студияда қонақта достар тв телеканалының үйғынлаушысы даниял шабатырович исакаев болады алейкум, даниял қош келдің алейкум салам досым даниял ең алдыма міне сенен сұрама сүйеті аным өзіңнің міне бастаған жолың ақында телевидение келектен алдың сен қайда кеспіді алдың қайсы ауылда тудың қай жерде оқыдың сен сау айт дейсің айан туғамын мен ноғай районында республика дагестанда ата ұртым мен қарағас ана ұртым күнбатар яшоу солай болды екі ауылда өстім екі ауылда да мектепте оқыдым бала бауына бардым қарағас ауылда сонымен күнбатарда оқудым мұқтардың Бегару қатынауым да бар бек сүйемі екі ауылды айырма сүймей а дейін айырады сен қайсы саолдып сұрайдылар оқыдым ә, университетті дагестанда оқардым ә, дагістан өкімет университетін мен ету етуі еатын ә, биология оқытушысы ама бір күнде ішім биологияны бек сүйеді мектептен соң жүйрегім толыеді соыққа соған бардым сонымен ә, северге кеттім сыртқа кетіп онда ішлеп нетіп сонымен сат сату міне затын кеспедің арасында сонда еттің бірдережелерге директор дүкен болып ішедім көп жыл іштедім сургут нижневартовск астрахань ызында міне кавказский минеральные водыа келіп пятигорск есентүки сол қалаларда ішедім есім есентүкида маданият бөлікпен қатынап мен бір күн тіледім тоғызыншы май еңу байрам болғанда мен айтамын арай ма ерлам деймін маған отыз төрт жас уже жарайды телге қарадылар сесің есің, ярайқ ерла площадь ерла. Сон площадь ерлағында көңілім көтеріліп кетті жүйрегім мен ойлаймын 34 жасқа келдім Бүнгі шықпам шықпам, ераушы болып несі болып мен бәлкім бастасам енді болар деп сомен бір күн айында бәр затты кесіп сау зат затяшу сату бөлікпен нешел 10 еллар ішленді. мен кеттім өз ы ұялдауыма орысша сонда герлап та бастадым той үргізіп те бастадым Загир Сатыров сатировпен сатировтардың келділерімен адаастармен студия достар еттік студия болып ет бастадық яқшылықлар, тойлар ә... яқшылықлар қайдылы болды не сыртта не бас не астраханда не жеркесте сонан соң ұм... туа берді туа берді адам ішінен әдем көтерілісе туатған заттар көп мен оны ойламай тұған стендаппен бастадық ы ә, масқара шоу деген проектім бар тоғыз қалады айландық москвада да біз сау залды толтырдық қинадық сосын мен ойладым ноғайларға ноғайлар сағыныты екен міне мәдениеттен зат жүрегін етпейді екен сонда бір кете берді кете берді кете берді зында көп проекттер болды Мені әл айтпа заманда Азында, 2020 ел, ә, мен әлі бәрін айтыппа замандаоқ ызында екі мың жиырмаыншы жыл ковиил келді сосын құлықсыз қалдық бәрімізді бәр жерде ябық ызында ойладым бір виртуальный онлайн проект керек деп ойладым сосын үйде отырмым құлдық тоық не теймін біраз ақша да сосын ақша да жоқ ақша да алып нетіп ағамнан неден сол ойладым ноғойларда бір площадка жоқ бір жер жоқ біз онда біз бәріміз алып болғандай сөйлеп болғандай ойладым телевидениедін ет қараймын деп ана мына опыт та жоқ кітаптар оқыдым міне Netflix не үлкен компаниялары ақында интернетте оқыдым сонымен программисттерді тауып анауға ақша төлеп анауға ақша төлеп халық біраз ақша жинап көмек етті сонда міне шы проект туды бүгінгі бүгін екі ыл ярым болды проект оғанына, ол проект туғанына майыда үш жыл о көп яңылыстар еттім көп сүріндімәрде сүрінсем де тұрып нетіп ноғайда бір сөз бар пай сөз қайсы атам мен телевизиончик болған деп сөйлейділдер бір атамман телевизионщик болмадым менде бәріде оқытушылар жасаушылар ма бард сен қайда бар барасың сен бірде кәрі шекпесін сенде болмас деп айтты ананың бәріде біруді тыңдамадым көтеректер көтерділер көтермектер көтермеділер ні қарап тұрмаймын деп бүгінгі мен ойлаймын алла шүкір екі ыл ярым яс біз Ө, сол ясқа болып мен ойлаймын көп дрежеге жеткендерміз деп ойлаймын айтқандай құқықтарымыз да көп телеберлеріміз де көп көп солай асан бір бір қысқа айтқанда солай солай яшомы сол, сол ә, әлбетте бек дұрыс еткесін ә, досым біреуге де тыңламай өзіңнің жүрегіңде толқып тұрған ойыңды яшауға сен мінезді ендіргеніңе бек күйезденеміз енді міне телеканалға көшкен заманда айтып ке, міне телеканалды ә, интернет кеңлігінде қайсы заманнан алып қарап бастадылар қараушыларың ә, интернет кенгілігінде май 2021 мың со заман біз ашылдық ашылғанда ашылдық біраз жазушылар келіп бастады нет бастады сонымен жазушылар аз болды неге десе опыт жоқ программа дұрыс ішлемеді. приложениеміз бар еді iйos та, -та бар еді сразу ходел брсетт сразу меткім келген еді болмады күшті жоқ ақша да жоқ бірт жоқ сонымен сразу болмады сонымен мен қық, бір ө, тойлар нелер болды июль август айда сонымен міне ай келгенде сентябрь келгенде қарасам жүз қараушы бар жүз мың халықтан асан жүз қараушы бар мен санақ қарағанда процент 0,01% целая ноль один процент болады ол бір селеке зат сосын шығып бір яман видео сештім сосын соқтым видео соқтым тойға баратыр едім едім бұл не болады мен онша ақша шығардым миллионнан артық ақша шығардым күшімді шығардым басым ауырып неетіп үйде өзім білемін қалаяткін әйелім біледі қалай болғанын сонда сол видеодан соң сразу бір күнң ішінде бес жүз адам келіп қосылдымдар біраз беттіледім халықты оны еім келмеен еді амма уже зат қалмады уже басқа затқа күш қалмады соны соң Ә, келді 2022 жыл әне екінші ыл біз ойладық біз көріп, яң керек керекпіз бәр затты яңдан ету керек яң тыныспан яң тыныспен ету керек ңалана бек әру площадка еттікке бар міне районда да жүрдік сіздің районға да келдік анда мында бек көп құлық еттік алып мен ойлаймын бір әру аяғымызға тұрдық созман телеберулер де туды көп бәрі туды үлкен проектларды еттік амма онда да бір аңылысша ту міне телевидение барда эфир кнопка басасың эфир ішлейді ол біраз интернет сырасында саналады ескі зат саналады неге десе әлі халық үйреніп пасатыр неге кинопоиске үйреніп пас жатыр міне халық қарасы келмейді мысалы мен айтсам кешке 8 сәтті береміз кино асан аймановты десем халық айтады мен 8 сәтте жоқ біреу тұрады норилскте біреу тұрады 500 жүз адам тұрады хабаровскта мысалы айтқан ноғайлар біреу тұрады заманымыз келмейді дейді әліде бір мен ойлайдын маған халық жоқ мен айтамын әлде бір тыныс алып онлайн кинотеатр онда әлі біз тудық міне аңынан тудық мін үш айдың басында ән айдың басында әлі эфир бізде жоқ эфир вообще жоқ амма орнына каталог түсті каталогта ноғай тіл кинолар спорт не білеймін айтулар халық ауызлама атушылығы көп зат фольклор халық өзі өзіні сайлап не сүйеді соны заманмен қарама болады ем оға қосып радио деттік, радио бізде бесплатный қай жерде болсаң да радиоды кнопка бассаң интернет айла күші интернетте керекті тұ? ғой машина тыңдап барма телефон тымса да радио іштей береді радиода 24 төрт сағат суткада айланып тұрады соллықтар етілді міне Әзіғы енді мен ойлаймын енді көп төлендірім келмейді неге десе күшті жоқ шын айтсам күшті жоқ көңілді жоқ Ама енді орнамыз міне контентқа материалға енді соғымыз келеді яңgi переберулер да затлар площадкадакемейді неге десе площадка міне қа бүгінгі возможный Саулай, бсала айтқанда бүкт келеді асан ықтияр берсің, Расияда, орыстадан басқа халықтарда жоқ мұндай зат ноғай біздің өзіміз өзімі республикамыз біз сөйлейміз бір, -бір ноғайда өзінің онлайн кино айтады кинопоскыңыз бар міне бізді Ахмет аліков ол айтқанда өзіе айтқаннан бір маслахатыңыз бергін ол айтты мен бек сүйінемін деді бұл кинопоесттааа артық деді менкейі кіріп ноғай яшаудың ішіне кіремін деді не сүйем соны қараймын тарих бола ма тіл бола ма мәдениет бола ма сәниет болад ма бәрін деді со көрі ойлаймн еттік енді құлығым яңа телеберулер соқпаған Аперым, бек, дұрыс айтасың бұңынды яшаудың талапларына талаптарына сен түзген достар тв телеканалы мені айтқандай сен онлайн кинотеатр ашқасын. о зат не затпн басқаланды міне қараушы қайтып баға береді сол затқа қараушы бек баға береді сөл айтып кеттім де неге десе көбісі қаралмай қары май сіз 8 сәтті бересі дейді но тілі айтқанда менің балам ұйықлайды осы заман дейді уренбайда айтады ә, нәрист айтады төрт сағат бас басқалық бар бол қаралмайды қаралмайды заң жанында болса кім былайде біз сол заман біз сол ноғай тілді айырып шығардық сосын мен айттым міне енді бір жазығым меді балаларға ойлаймын жүрегім соның үшін ауриды ноғай тілі сөйлемегенге мен айтатын ноғай тіл қарама оласы деп сонымен қараймын бәріде құр н мысалы я біз анауның ерін танғым келеді дейді мен анауныерін тымғағым келеді дейді о қайтып табаймын мен айттым тауп болмайсы ақай оны қарап тұру керек дейдін жоқ мен қарап тұрып болмай ақ қо майы көрі ойлап ойлап мен ойлаймын әлде бір тынысын бтіп алып терең тыныс алдым да терең біраз сол баяғ ақша керек еді соған таптық неттік еттік өзімнің мейрамым бар еді ы кедер маға сен тойдан тапқан ақшаңды соған шығарасың мен айтамын ну бұл мен ыы орысша айтқанда детище ашауым бұл менің кішкене балам сонда мен салсам бизнесте бір сөз бар еткен қолын суғару керек әрдең деп суғармаса өспейді дейді соң міне ойлаймын ызғи олай площадка суғарғанмын площадка әзір оны өтуге екі ел жарым кетті өзің көрдің қандай көп қиындық екі ел жарым соны аңлау керек еді со келуін маған басында шығы біреу айтқан болса былай айтқан баса мен адамға ұнанмай өзім сол яңасым көрмей тұрып өзім енді көріп халықтан міне маған айтқанын естіп сонда міне р площадка мен ойлаймын түз әзір площадка бар Та онда мысалы айтқанда сен таңа бір телеберу шығарсаң өзің оның ақында енді ақында сен маған бермоолсың мен бүгін де шақырамын ғойарды не соны әйхай да качество әру болу керек совсем әлгі современный бүгінгі телефонға соғылған зат әру болады звук мөгп кетсе бір бес минут бес дақиқа он дақиқа болса да соны салмалп аламыз ио арада бір ойымызда бар бір проект мобильный корреспондент деп сонда халық соны өз берсе соны саляқ боламыз онда кіріп қарамау ол халықты неі соққан солайс әлбетте айлақ қызықлы ә, онлайн кинотеатрда сен айтатын барды, де игі проектілерің мен білемін алдыда сенде тек көп көп етле құлықларың бар даниял досым да айтты міне бүгінгі күнде сапалы медиа контентті түзер үшін медиа продуктты незтрек сенің ойыңнан көре Мені міне біздің телевидение сен Әше, да, он үшін басылап ой керек марат керек мұратсыз бір толмайды. міне ай сонда ет қарайым. енді міне бір екі саат шықты күнде ет қараймын болмайды мұратты өз алдыңа салып мұратты бөліп кішкей маратларға мысалы айтқанда бүгін программистарман сөйлеймін таңна сөйлеймін редакторларман сүгін сөйлеймін айтишниктар ма олардан бізге керек осыған бір, бір сөйлеймін дизайнерлармен сөйлеймін сөйтіп құлық керек. мен отырып заманым бар еді неге десем міне ол заман айттым да ковид деп біріншіден заманман марат керек біріншіден сол заттарды мен таптым ама ақша жоқ сол ақшадай ә, Онда табылдар халық айтқан мен орысшалап оршлаптұ даже міна бизнес сөзі бар каунд деп хабар жібересің ақша сосын мен бергенде халық маған екі жүз мың матеады біреу бір мың аы біреуі бес мың ма бір қыз оқытушы мен әлі есімде қалмады ол қыз екі жүз мыңт беріпті даниял ақап телевидение тады мен сосын аған айттым мен мен мына қыз үшін екі жүз мың берген мен ойлаймын ол, ол ызға ақшасын бергендер бір өзіне компет қала алмай соны бергендер сосын мен сол қызмен бүгінге дейін міне бар менде язуы бар затт мен оған разылығымды білдіргем мен оған бергемін сабағын бергем екім мен сол қыз үшін үшында атерім телевидениееге десе қайда аби ясекені ойламайды кішке яп ас қыз соны аында ойлайды халық қинады айтпай алмаймын достарым бар міне ә, көп адам созмай иналған заманда ә, творческий көмек көп еттілер сатрдаас басында олармен янасып там загерман нурикпан исламман болсын олар көп отырып менің інім бар ислам камбаев программист озманбек көп көмек етті ол заман ол мен де келіп тұрып бірінші екеуміз яң алгоритмі ойлап қайтып э, а бөлме болады резинка мане соны біз бірінші рет кім со оғлық бізге дейін етілмеген кен ардам еттілерааадп қоясыл ауылдан тұрады ростовта бизнесмендер сау болсын олар өзімнің досым бар Солтан жұмагишиевті бар саратовта терекілден досым ол көмек етті азиз ә, ажиманбетов Әзі деп соның анында ноғай мен община бар москвада олар көмекә мына жақта мен әл біреуді ұмытпады олам. мында артур наймановқа келіп тұрғам ол көмееткен там бір екі мен біреуді ұмытсам да айып етпесіңдер. Амма міне әлі ойымда солар солардың көмегісіз озытқұлық тумай ағады неге десе там берділер біреу бұрытқа біреу бұрытқа не керек деді ноғай тілді телеберекедер көмекеттер сау болсындар аннан мұнан алды тама тама көл тама тама болар, болар, ә, со көл боларді сол көл сол көл бүгін дүрленсін деп есіме клд толқындар көп болсын деп есіме келеді соны әрдайым да құлқтарың өр барсын өнерің өсіп барсын иалла даниял досым айтсаң екен міне сен достар тв телеканалдын алдыда ентек көп проектлерин этерсің деп білемін эмд бүгнгі күнге дейін сен еткен ертегілер ұятлаулар қайдан білем айтулар эм тақпақлар сол проектілеріңе қында қабырласаң кен қызық басында бұлай болды басында барда бір ион канал бар атын айтпе ақ реклама оларды құр маң кетеді клиптар Бізді материал жоқ Созыман мен қарадым интернетте 16 клип бар ноғайлардың Бүгінгі дейін ссан есімде соларды шешіп алдым интернеттен соларды ойлаймын 16 клиппан телевидение болмайды аанда үріп басадық, тілеп басадық біраз өзіміз ем ескі кассеталар бар еді hs кассеталар есіңде болса атамын оларды алып артистердің өздерінде көзінде сол кассета жатыр оцифрованный ту мен айтамын маамаға беріңіз тек мен айтамын бұл материалды мен сізге бермеймін сол сөзбен сол сөз сөйлеп алдым олб белгіледік әру сенде болсын болманан совсем сенде болсын соны алып асан бір жарты ылдың ішінде 420 жүз жиырма клип ийнадық біз ойлап қара бүгінгі достар твда төрт музыкальный клип бар мен ойлаймын басқа көп халықта ондай жақын жоқтар оның ішінде сексенінші жылдарда біздің асет кумуратованың ерлары да бар тоқсаныншы жылдарда міне біздің әлби раманов там тқано болсын асанби алиевті мен бәрін бәрінде айттым зухра шандиева мын қай белгі ерауларымыз записьтер өкініш көп қалмаған көшлі арманбетов ана мыннан жиналып бүгінгі төрт жүз сексен клип бар азаттуда сонда да сонымын біз бастадық сол заман терекі ауылында достарыма міне расиль халифтың атын айтпйй болмаймын неге десе бек көп көмек еткен к күті күшті ис енді көп көп жардам еткен соллықтард арыстан бакиев досым екеу міне үшеуміз жиналып көп программалар соқтық біріншіле үш программа күшіміз еткен шештік ол кешкі хабар интервьюлар белгілі адамдармен біз мында иса капаевқа келіп кеткенбіз онда міне владимир оразакаев асият күмратова бар ішінде насият нарбик арсан біздің ағамыз матан көп бар ондай адамдар осыны еттік ноғай астарн ақында ас болсын деген программа еттік оны да шештік онда міне не дейін еттік онда мін асауы ағамыздың қызы азизамонда шештік программа сол программамен бастадық біз бісмилла деп баса қарайық бастағанда біз керек еді егерде мен қарап тұрған болсам менде міне тосын бір мың программа бұл проект ашылмай аады мен сүйенемін біраз жүрегім мен өзімді олайтын анамын жемсақ хюрек адам мен емсақ үрек адаммын ама міне рискте бар екен ында тәуекелдік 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 мен айтпашыем асан нға бір де өлмейді тәуекелдік деген сөзімме бүгін білдім риск тәуекелдік бар екен асан досым жүрегімде неге десе ол болмаса болмай ақ ады яшоуебек керек зат екен бүгінгі астар мен қарағаноа масағы тәуекелдік болсын жүрегімде онысыз бір зат болмайды ашылдық содан соң туа берді туа берді туай берді осыдан бір есімізге келді блог етейік деп программы других телеканалов неге десі, бай архив бар сіздің каналда бай архив бар ктрк лотостан алдық біз бай архив бар дагестанда ана мынау шықты программалар біз онда ұшыны жазамыз міне ктрк карачево черкесіды біз өзіміздікі праваны алмаймыз бәр жазылады емі жазыады рубриканың аты программа других телеканалов не үшін неге десе мен ютубқа кіріп қараймын бір программа там да мысалы сіздің каналдықы 500 жүз просмотр жеті жүз ну аз да аз бек аз сол ойлаймын значит бәрі де қарамайды ютубқа кіріп тұр де салайық соны біз де біреу қараса пайда болар неге де сізде көп етілген міне тілдің ақында атілген сіздің ноғай ауылдарының ақында көп программ адабияттың ақында көбісе атілгенаует ұалардыңмадни достарым шешкен мультфильмдер бар еді оларды алдық гра этилген жерде бар мультфильмдар он төрт мультфильм ногай районунун дагестан оқушылар эткен качествосу айткандай аруту амма таптаза ногай сөз ногай тилинде мына белгілі мультиктер бар бос киннелер мне фикси кинелер мыне балаға араан мульткар өзүм кызым карап мысалы сол барып өскен ақынд ай ызында онда былай орысша бүйтіп сөйлейді ты я ты я мы с тобой друзья дейді сонда бүйтіп ырлайды сен де мен сен де мен біз енді достар дейді менің қызым айтады а достар деген друзья екен деді міне көрдің ба баладың бала ол мультикті мультфильмң сөздерін яттан біледі ақылына кіреді да яттан біледі ноашеікінде сөз ба, басып кір сосын мен ойладым мультфильм зат бек ару канал күш береді күш береді екен канал баланың басында екен сол ойда соза сода бар амма қиын олық бек қиынық мультфильмдарға әлі сорадым неттім правасы бек баға оны сатып алу нету ғой көп міне қол етпейді асан досым қол жетсе онды бітіремін йтпеймен бұл жерде бек үлкен проектаақында менің өктемлігім о біріншілей ноғай көгілдім от огайский голубой огонек сосын біз көгілдім от еткенде бек көп күш кетті бек көп қиын кетті юрта салып ковидтеді бізде банкета явғы ноғай районында отыз біра артистерадым мен созыман иә мына жақтан келділер сау болсындай етіпкелділер ырладық ябәрінде бұлар өз сөздерін айттылар ыпайы сөздерін енді бір үш сәттік программа шықты бек бай программа шықты сол бүгінгі дейін каналда бар онда бір развлекательный программа еді бізде блок каталогқа кіріп соны халық соны қарама болады екінші жылы еске түсті ой ертегілер ә, кедермен отырып сөйлеіп отырдық біздің ертегілеріміз муедер айтады давай соны ейтейік давай ә, біздің отдел образованияы ноғай районы дағыстанмен сөйлеп алтын дауытымен сөйлеп өз разылығын білдірді үш тілде раылығын білді он мектеп ноғай районы он ертегі салдылар ұмытылған ертегілерді еске алдық сіздің жазушылардық та бар со, онда да бар қырлы аына мысалы айтқанда бек күшті ой ет ол повесть болып шықты басқа ертегілер еді зато бүгінгі сол материал бар соған кіріп қарамады олады. санас еттік оны біз арасында ұм, сайлау да болды енген командалар бар биыл сол ертегілерді тағы да қайталаймыз амма биыл ертегілер деп атын қалдырып квн етек болдық неге десе масқара біраз керек екен халыққа ястарды масқарас сорайдылар биыл алла бұйы болса тоғызыншы сол үлкен программаны бүгін үм, біз, біз со, соға төрт камера ойаық екөні съемка ойлаақ бізде ставрополь крайы сонда дармысанақт армовский район Ногай район мен ойлаймын сол фестиваль үком болсын міне бекмырза досымның заты бар степные богатыри деп елда бір районда ғой менді де авторлық проект авторлық проект керек ама маданият сарасында болса екен деймін да сол екі проект ертегілер мен ноғай көгілдім вот менің бек өктем проекттарым неге десе күш көп кеткен зат ызда аспай бол үш саат жарымдық программа болды әрбірі 3 саат ең качественный біз аңладық қайтып снимать тетегін бүгінгі біз талаптанамыз құр міне сыпатланғанды айттың сен дұрыс сөйледің ба сондай болсын программаз неге десе сапатлы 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 неге десе көруді сыпайы болу керек ерсіз затты біреу де келмейді неге десе конкуренттер да көп конкурент десе міне біздің басқа телевидениеның российский уровеньде біз неету керекпіз біз көп құлдық ету керекпіз біздің суретімізді ыспай болсын деп солай дұрыс айтасың міне соңғы жылдарда өзіміз білгенімізше аз санлы халықтардың туған тілдері жойылып бара жатыр сол сорау әлбетте өзіне жоғары есе тұруды да талаплайды деп білемін сөйткен заманда міне біздің телеканалда да сіздің телеканалда да қайдам газета журналдарда да баспамаларында бәрі яқтанда да біз көп күшімізді саламыз міне сен бөтенде икон проектлер ететырсың туған тілді сақтауға қаратылған міне текердеде айтулар тақпақлар деген проектің ауға ніа міне яңларда біз көріп тұрмыз ятаулар деген бір конкурс еттің сен балалар арасында міне соны ақында ашықлап айтсаң екен қайсы региондардан қатынастыларды биыл қатынасушылардың саны көбейді ме телеберуден басқа айтаміз онлайн проектілар неге десе тоқтап тұрып болмаймыз негізі біз ә, телеберуді шешу бек, көп заман кетді оған оны қарап тұрсақ айда бір қарыз сонымен менде қыздар да шер арасында етек ейтейік бірінші проект болды Озыма, Бізді бізде телевидение оғады телевидение ды мен өзім созыман өзім ақша салып еңуге бірінші орын екінші орын үшінші орын деп сен маған көре бар едің төрешілердің ішінде мен біліп ай бар едім бар едім бірінші опыт мен қалай онлайнда тұрып соныман, бек әру болды Озыман міне атын айтпай арамайды о сеттің оссет бек күшті еді созыман сол ішінде болды осыман телевидение бізді жоқ ені о екі мыңырма екі мың жыл ызы ызы болады а сол екі мың он тоғызыншы жыл ызы болады магора созыман магурили жылдың басы мен әлі 20 жылдың басы еді жиыма жыл басы болған сонда бек көп қатнасушы болдылар кішкеней қыз бар еді екі жасында бүгінге дейін есімде күнбатар ауылдан <гас> ноғаша сөйлеп болмайды амма тақпақты айтты сорай келе сұрай келе қараймын анау да ноғаша білмейді екен мынау да ноғашы і бір бала ноғаша білмейді екен амманы еңуүшін тақпақт айтқандар сосын ойладым аруше басқалай қайтып көтересің балаларды барып үйге үйіп, әрбір үйге барып болмаймыз болмаймызшы біз он шақы қазан үйі бар ноғай атам емне сарі онлайн проекттің географиясы қайда түркияда тұра ма қайда қай тұрады ма бүгінге дейін шетелден бізге болған жоқ амма не сургут не уренгой не Налиск, москва санкт петербург хабаровск бәрі қатынасқандар айтпаймын мұны біздің республикаыкчр дагестан Астрахан старополе шешен республикасы сосын бір ел елі қатынасушы бар еді бекәру кетті сен сол төреш біреседің сауолсыз ма қатынас болғаныңа сонан соң таулар деген затты біз тағы еттік телевидение бар еді телевидениеде етіп сайлау етіп сосын монда бег бегару кетті мен төрешілерді осымен ауыстырып ауыстырып тұрдым үшінші проект болды орша аты боль земли шөлдің өлуі аында шөлді балалар қайтып көрдір біреу бала ясады, қоқыс ясады, пакет ти не жатыр бір сиыр пакет аш жатыр не татыр бегәру болып кетті міне ө, мен болды міне яздықта болды үшінші сан енді мін төртінші сана асан досым сен тағы мындай қатынас болдың әділ төреші сен жюри кім жюриааман ыыы оны көрдің де мен құр шәйерлерді алмаймын воспитательница бард медсестра да барады да неге десе олар алған адамдар мен бәрін танимын олар ноғатіл сүйеділер құр шәйлер болмасын сіз енді үйкен өзіңіздің опытыңыздан қарап сол өз сесіңізді бердіңіз амма берген қыз мін енді ілгеріде екі үш күн арянда біз өзі сау, екі үш күн сауғаларын бердік бәріне Қырғы де біеуге кружка бірінші орын бес мың болды Соғыры, со гөрі сол проектілар асан міне көрдің да бір сексен проценті балалар ноғайша соларды сөйлеп болмайы бе белгі акцент бәріне де акцент көрінеді көрінеді бүгінгі күннің сол біздің ау... нетеіен сол жүрегімде сол ауру сол амма басқа зат мен көрмеймін бізде етілген программалар ноғайтіл үйрету өзіміз шешкенбіз бізде бар исак капаевтың проекті бар ноғай тілд үйрету онда бар біздің телевидение исак кабаев өзіма берген он. данил сал мен разы берген. берген он жазылады р грант енген заманда бәріір оны кіріп қарамайды аа міне снас болып кетсе конкурс болып кетсе ә, кружка бола ма ақша сауға болады ма грамота болады ма сүйініп сонда қатынас бола алды үш жасында қызды есіңде ме? үш жасында үшінші орын алды да сол үшінші орын алды бекәру қайтып қалай құт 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 тауық қылар деп соны ыыы оқытушысы да жамиля аманбаева олкн черкеста барады, барады ол да келіп номіне буквально келіп офисқа біздің соларды видео соғып соны шығардық қыз сүйінеді әру о мен бір аламын дүкенге барып грамотаталды күршкалдшайды ішеін дейді <соқ> ноғайша білмейді о неге десе глобализацияамсон интернетта телефонда там бала бауында біреулерде ноғайша сөйлемейді мектепке барса мектепте де ноғайша сөйлемейді ама біз яана жақтан асандосым мен ноғай тілді сарасында не құлық етсем де сенің құлың менікі бірдей етпееік неге десе сенің ақұлығың бек күшті сғн сенің мен ярдан болып көмекші болып тұрсам да маға бек әрукүйешсо сен ана жақтан болсаң ана жақтан артур досымыз мына жақтан я жақтан міне бүгін әнеқтан... тіл... мәселелерін көтерсек мен ойлаймын күшіміз сетір. біз өкінішке аз мен қараймын көбісі бұрылып та қарамайдылар міне со проектке қарамай тандар да болард ноғай тілі не таақ деп айтқандар да болды үрегм ашытды солар сол сөз ек, ек, өзім екі көзіммен сдемі көрдім аузымнан құлағымнан да естітім амма әрбіріне қарап тұрса неетіп тұрса бізде бр жүрегімізде бар ма бар маған гр бияшудан кеткен ата бабаларымыз бізді көріп бүгінгі сау болып бізге тұрғандар балаларымыз өскен заманда мен ойлаймын мен, менміе олардың есіне келер сз мәселе сома айтарлар кім соған ние еткен екен деп егер ма кеде қызым сенің кедең қызың саянас папа сау бол деп айтса соның артық күйесі не бар бізге олайым, асан солкөрі мен ойлаймын асан сорауыңа сау ол бекару, бек күші сорау міне бас мәселе тіл ер де ту туу неде ту міне біз ер мер деп айтамыз тіл тіл ойғатылса міне біз мында отырмыз біз әлі ноғаша сөйлейміз біздің балаларымыз бүйтіп ноғаша сөйлеу болар ма екен болмайды деп ойлаймын ана біз айтып тұрсақ әрбір сен телевидениеден мен телевидениеден анау кинодан сен журналдан анау газеттен айтып тұрса Бек дұрыс айттың ашықлап сау міне енді сен өзіңнің қарасыңды белгілеп айтсаң екен даниел досым міне бұң нде сол тілді сақлау сорауына қайдай есепе кереклерді айелдерді ата аналар ілгерде экономист конференцияда болдық та міне әне има, көп ақыл зат министр да бар да бар бек көп заттар айттыа бір ойға келдір. тіл әйелден керек бала бауы міне сол заман есіңізде ме сіздің районнан бір сә... бір балалардың бауы бар біздің ноғай елдеп бар біздің елді... районды... о сол үйлерде құлық жүргізтіледі амма басқада жүргізілмейді басқады міне орысша бастанады орысша ұтылады күн солай ма соан көрі егер егер деймін сол бауға берсе ә беріп болмайды онда өзінде бір заты бар ізі ә, бар Ө, мен ойлаймын әйелді бастану керек әйелді міне мен өзімді мен айтпаймын мен өзім көп яңлытар айтамын мен міне кеде бүгінгі аз сөйлейді қызым сөйлемейді ама қызымды азғзаман мен жазғанен қараймын мә ноғайша бірде жауап беріп деп бастадым сосын мен ойладым ол балаларды тамасады екендар аста аста неге десе айтуым да көп олар енді көреді да көрі мен үйренмін кәр тілмін немен көредідер міне студияға екі наринда қызымызбен келіп кеттік біз ферида аамыз ейткен заманда ноғайша көгілдім отка голубой сосын мен қызыма айтамын ноғайша бір ару үйренесің бе ята үйренесің үйренемін деді сосын мен үйреніп сонын айттық со да бір дереже кешке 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 тама тама деп айттық сол ама үйде сүйлену керек кішке заттар әберші берші су құйшы шай құйшы міне мен есттім мен әйелімде созып болған. белый чай черный чай деп сөйледер бала заманнан алып сіз сөйіп сөйлемейсіз біз з біз сөйлейміз ноғайша орысша деп сөйлейміз солай болып кетсін та, ә, әр қара шайды айт секе ор шай орысша секі шай орысша ай болсын да ноғай шай белый чай деп сөйлендімен белый шайден е бізге қиын м ноғайша бала үйренейік ноғайшад сөзге содан бастанады біздің мен де ата сен де ата біздің өзіміздің аңығымыз бар асан өзіміз ұмытамыз соны бәрбірде ұмытамыз несознательно білеу керек етпейді біреуден сол сонан бастанса да бала бауда да мектепте де бала сауүн жүргізеді күннің көп заманы сутканың көп заманы онда келеді келеді там екі ү сағат папа мамасы ман тағы тағы кетеді ә, мектепке Ө, сол екі үш сағаттың ішінде егер білсе что менің әйелімде сөйленеді ноғайша бір үш жыл наянда барған досыма зәрімхан кәликаев досым бар бек көп ярдам еткен ш телевидениеде үйінде суытқыш холодильниктің іруліх бұл үйде тек ноғаша сөлене д сосын айттым зәлімхан досым сен күшті екенсің дедім сосынмен келіп мені де үйіме елдім обір шешіліп қалды тағы шешіліп мысал айтқанда аае көрін тура да тура айтасың қулық амма жоқ массавасть ол біздің қулық асан полицейский яде бір оқытушы яді бір бухгалтер ол болмайды массавасты біз жүрміз ортасында біз қолық етсек біздің күшіміз таймасын бізге алла тағала күш берсін асан сен маған күш бер мен саған күш береймін сен ә, қағыттан біз медиадан берсек сол затты міне артур найманов досымыз кино шешті қалай еладылар халыққа мен мысалға айтқанда сол кинода ылаған бір ерім бар көзімнің екі ас төгілді н айгүл деген оқытушы айтады да нағайт яалаақ болып тұр Созымда, міне сосында міне үстімде кетті міне терілеп кеттім сол жерде ұям болып кетті жүректі суытқан зат ұям болып кетті амма менің районымда ноғай районында ноғай бар амма жоқ райондар баще старопольеда ноғай жоқ қаңылда ноғай тілі жоқ карабурзинкийде жоқ тармо районда шешенде -ше бар ауылдарда да жоқ жоқ астраханда жоқ енді қара қай жақмерде жоқ содан гөре құлық алды асан бек көп бек көп құллық сөйтіп арада көрісіп неетіп мен сөзім ұзын заман бар заманда сен төреші болғанға саған көп сау болнда бос қолымман келіп болмадың саған баста бір миллион ақша коллек болып тұр ақша саған керек тұрсағанос грамотасаған бермеі сүйемін доста атынан е мына күрішке мына ноғай шай ішерсін ноғай шәй ішерсін ағаноол саған сауға біздің телевидение атынан ұмытпай соны міне оқып тұр д сағас сау бол қатас болсың Алла айтса ш міне туған тілді сақлауға кіргізіан үлесің үшін менде саған бір кішкеней сауғалар әзірлегенен бүгін аз ә, ә, әз болса да көпте көр дейді мынау жаңа шыққан маметке журналымыздың номері мұнда бар затта бар балларға айтулар да да баснялар да қайдан білемін кроссвордлар ребустар дегендей м сондай болып міне табиғат дүниясы деп аталған түрлі түсті сосы энциклопедия кітапты да саға саумаү мін өзіңнің да көрсетпей боласын балалар бұл керек еді ә, сосы кітап Дек. арқалы қайдан бір кішкей ә, затлар көрсетулер етіп телеберулер ол да балдарға егус срауспад болар деп білемін білмейді анам мынау даниял досым бірінші кесегі сосы энциклопедия кітаптың мінебүгінүнде екінші кесектің үстіне құлық бартырау алла бұйыртса ә, амал тапсам ақша аяғымнан шығармаға енді биыл язылықта шығарма бар абсас ә, сондай болып міні ә, сенімен бірге мен ә, мындай ойларым бар еді міне маметекей журналы біздің гтрк ә, қарашай ә, шәкеш телеканалы әм, ә, дослар тв телеканалы арқалы, біз үшеуміз біргелесіп етпе болған болсақ ноғай тілін сақтауға қаратылған бір кішке ер кебінде ноғай тілінде видео етіп дұрыс да мүне сондай бір тілек бар еді саған алла бұйыртса енді міне ә, сенен сұрама сүйеті анам бүгінгі күнді ә, достар телеканалымызға қалай язылма болады соны қында ашықлап айтсаң екен көплер сұрайдылар айына айлығы нешеметті. сау елға язылма болама ярым елға болама, ем, ә, қайдай ялғамаларға кіріп приложенелерге оны ендірмей болады үх достар тв да әлі жоқ біз оны не үшін еттік неге десе бек қиын болады Предложение сақтау үшін бір он программист керек олардың бағасы бек баға оны міне құр господдержка болмаса басқалай етпе қиын Ама біз таптық амал соныман қалай еттік бізде сайт бар сайт сайт ол біздің міне яшумыз сол сайттың ішінде менде сау кешекүндіз даже былай масқаралап айтқанда бастап мына сайт сайтты сатып аласыңша атын сатып аласың маған айтады достар тв точка ру деген бар дейді екі жүз мың айтпа үш жүз мың жоқ мен айтамын маған спайсы керек достар точка тв керек мен айтамын о баға дейді ақшасын айтпай қойын алам мен деймін неге десе халыққа тыныш болады дос точка тв тыныш болады ру десе біразол бір басқаларға да ұқсайды сон со бастап мен бір ыспай пнақтан анам да ыспай болсын кебіі де ыспай болсын болсын сайт неге десе сөл айтып кеткендей конкуренттар да бар басқа каналдар да бар премьер ивине деп бар да кинопоик онда қарасында аманауда болу керек бізде әлі былай бір айға жазылу 199 тоқсан тоғыз мың еді жүз тоқсан тоғыз мың ты міне кафеге кірсең обедтің жартысы білмеймін бір күшке шәймен бір пирожок екі мороженое мен сөйтіп әрдеде айтамын еді міне московский аэропортқа кірсең шайға де жетпейді шәй бес жүз мың едісоны өкінішкі біреулерді баға көредідер ама мен айтамын бізде гос жоқ біз госпрограмма біз мен ип исакаев данил шабатевич мен онда бәріс юридический жазылумын мен налог капка дейін төлеймін неге десем бізде тірі ақша жоқ наличка жоқ бізде бәрі кетеді через компьютер бізді әрбір кәпігіміз үшін налог төлеймін бізде бәр таза ояқтан. жақтан көрі бізге біз ашаймыз е ашайақмыз халықтың көмегімен халық сол телевидение болсын деп үз тоқсан аямай менің міне көп достарым бар асан ынамассың мін мысал айтқанда он адам санасақ он адамның ішінде етеуі телевидениеі қарамайдылар біреуі біреуі қырда үйреді кетеді там жатып кетеді біреуі там білмеймін біреуде да москвада істейді там да изоляцияда істейді сәу мен жоқ дейді досым дейді кеште бір ерті алсам таныаймын дейді мен дейді картам қосып қоямын дейді жярдам болсын дейді неге десе мен балам өссе дейді мен хотя бы соны айтайықмын дейді жоқ айтай, дейд. мен көметкем айта мен жазылғамн амма өкінішке орай жазылмайтыандар бар жоқ например бізде функция бар удобный функция бір жазылғанда онда галочканы шешпесе онда жазылады включается автоплатеж деп несі әру он? ай сайын сен кіріп оны созып отырмайсың өзі ай сайын ол законный зат четкетеді әкетіп тұрады о зат ивиде да бар о зат кинопоста да бар ивида бес жүз баса айтқанда нetflix сегіз жүз ба айқланда акітіп тұрады соны мен өзім соны екеуіне подписанын мен киноларды қараймын иностранша басқа тілінде кинолары қараймын ені мында кетіп тұрады соны кеткенде біреулер болады екеуін қышқырып көтередіер с тоқсан тоғыз мма әкетті й мен айтамын авай сізді де яр лмаыңыз біз де бя қайтарамыз о біруе рлы ай пайдтші сәу ай сәу ай доступ агакому архиву доступ нагайский архивқа жүз тоқсан тоғыз ма кафеге кіргенде н келдіер сол хабар кеке біреу бағатов айтты айтты соң кафеге кірді сол кезде жанымда отыр едім счет алы келдідер үш мыңа счет таласадылар мен төлеймін досым мен төлеймін деп телевидение келсе баға дейділер мен солақабек үрегім асан досым ашиды сол гөрі бүгінге дейін бізге язбек міне Ә, телеқараушыларға айтайын достар точка тв тв деп жазсаңыз яндексте хромда қайда браузерде жазсаңыз ар жяғында бәріс жазылады бастап кетеді регистрация номер телефоны пароль ойлау керек өзіңе басқа адам кіріп болмасын деп осыған келеді на оплату карта номер жазады да бәрі законно келеді сбербанктан яд басқа банктан келеді смс сіздің ықтиярыңызды сұрайды сіз разы ма шығармаға жүз тоқсан тоғыз ма сіз разы деп басасыз кнопканы басасыз бір затта бүйтіп келіп тұрып тартып етілтан зат жоқ бүгінгі міне достар тв ақша түседі өз өзін сақтамай болады енді біраз біра қалады біраз десе де бір им түс лмайд қалады асан О, ол көп ақша ту деп ойлаймын мен что біздің мен саун сонда беремін ыс айқанда деңізде бір тамшы да деңізде бір тамшы мен құлышыларым бар мен программисттармн мен программисттер мыса айтқанда владивокта владивостокта жашайдыар бек бағалы программисттер ару программистер бізде сбой не болмайдылар мен басында аңылыс еттім қолай программисттермен сөйлеп қалай көп ашып болған не көп мен сөз естіткем халықтан бүгінгі ол мәселелер бәрі де шешілген екі мың 2023 үшінші жыл біз yаңы достар тв бетін ашамыз ноғайлардан ноғайларға достар tv м радио оннан да көп түрлі телеберулер достар тв каналда болды ма темурболдс өзінің телевидениесін бездірті де халық сіз үшін сіз үшін безірме айып өтпеңіз айып өтпеңіз бір айға тоқсан тоғыз маә үш айғаәсексен мат скидкамен айтамыз алты айға, ә, мәт айға подписка да бар жылға онда жүз елу ма скидка бар Біз, көп заман азылсаң скидкасы да көп жазылу сол қиын міне бүгін бәріне шақырамын қиын зат туса бізгемі өз яғыңыздан бір ярдама тек болсаңыз міне теле беру екеуміз отырған кеш жақсы босын республикадан просто так болмаса екен пайдасы болса екен шақырғанға сау бол язылса ә, екен халық міне достар точка тв басқа братты білу керек т ақында сөйтсеңіз мен сізге ври менің номерім көп адамда бар ври процедурасы ама міне әлі бар да міне дүкендер мал waldbеre деп онда қиын өзің регистрация ету чем біздің достар твда біреулер айтады ма қиын ма қиын әрбір адамды баласы да бар немересі де бар ені де бар ауылдасы да бар жастары үйретт ауылдас айлақ болмаса біздің телефонымыз бар біздің администраторға звонить етіпе болады ол онлайн ма еді көмі кетп лар сол жазылса мен не үшін соны айтам аузым талады соны айтпа жазылушылар <laughs> көп болса программада шыамін келеаған проект ертегілер мысалға айтқанда бізге оған бір бір 200 жүз мың ақша шығайық енді ойлап ол ақша қайдан келу керек қайдан келу керек ақша біз ол операторлар нелер таңда декорация нелер бар ол балаларды әзірлеу әрбір ауылмен жүріп ол квн біз редакторлар бар достарым бар нелер бар ол бәр ету керек афиша мафиша соларға ақша керек мен кісеннен шығарып шығарай шығарай асам бүгінге дейін бір үш миллион шығарғандарын мен безім музтан мен шығарғым келмейді ама түскен ақшада маған мен шығармаға разы мен міне бұл ақшамен мен өзім құлдығым бар мен өзім ақша әйел мен ақша шығармын мен оны үшін ен мейманлаума көре сен әйеліңнің алдынан алып суырып алып халықтың телеканалын үйендір да, болды өіңаша болды сол болды да ама әйелім асы сусыз бірде қалмаған бірде қалмаған бәр затты еттама мысалға айтқанда квартира алмау ойлағам ыса айтқанда алмадым квартира досым алмадымару автокөлік да ару бағалы маина алмадым досым бар өзіме ет там бар мысалы айтқанда бір үйім бар мені артық затым жоқ мен ұх, еқ, мен, мен білемін алла берсін бір ноғайды тамды екі үш квартира алла тағаласын берсіндер мен сүйінемін ноғай бай болған заманда Ама со адамдар мен бір жерде жазғаным. 5 миллиондық адам ма айтқан, 99 мат баға деген ма айтқан сөзім. Енді не айтасың оның жерде сөзім yo'q кетіп қалды даnиел мен chекlенmaймін оnday затlарға не десе бизнеспен кәрілеген епшірлікпен кәрлеген көпp адамдардың жүректерінде патриоттық сезімдері отлары жоқ екен о янмайды со дұрыс айтасыз міне бізде қайдам газета журнал кітап шығарамыз де міне көп епшілермен айқасқан заманда олар айтады сізде де өзіңіздің бизнесіңіз өзіңіз аяқ үстіне тебенді баспа боласыз дейді мен айтамын бұл яратушылық ісі халық үшін тә әрекетлі а сенде бизнес деймінс заманда аңламсызлық басланады екі адам арасында сол заттар болмасын деп міне сен дұрыс айтасың бүгін икон халыққа шақыру ет керек тілек етпе керек бұл затты құлық халық үшін т құлық біз социальный проектмтқан бәрімізде сол социалдық сұрауларды шешіп үйереміз деген аңлатпаға керек қайжерде мен міне сө сөзім ызынды мен бір әдем атымды ұмытып қалдым есі ықтияр берсең айтимын мен бір әру ағам бар мен оның қызын тойын өткізімін танысып тойда таныстық сосын мн бұл не көмек керек деп өзі затетіп бек сау болсын ә, бізде бар икон компания теска мен әлі реклама етпеймін мен шыада айтамын перевозки іздікелді олар сырттан арасында кавказдың арасында самодин құрпаев деп құм ауылның көп сау болсын өзі айтып өз көмегін етіп үкен проект ноғай көгілдім от голубый огонек ертегілер оны көмегімен туды оның атын айтпай болмаймын сау болсын сау болсын сау болсын н сонда міне біз сол бизнесменер деп айттық та бұл да бизнесмен үлкен бизнесмен ама жүрегінде ұртшылық бар ноғайшылығы бар ноғайшылық ұртшылық бар ұртшылықтың патриотизм айтылады ы бср сосқа мен сүйенемін бәрі бизнесмендерді сондай болса екен міне бизнесте жүреді амма садақасы да бар халқын да ұмытпайды ол да көреді да мен ақшаны салай ол көреді ол міне проект көгілдім отқа үш жүз елу мың шыққан ол көреді осы шыққан мен зат мнсемсал болмаймын оған мен бірен табу керекпін ше сау болсын самолдин ағам сол керек міне даниял ағай то есть даниял досым аға еттім сені мен аға еттің мен сенен біряс үкенмін жоқ сексен екінші білемін білемін даниел досым айтып отырсаң еке міне алдыда енді де қандай проекттерің бар дя шоуәндмен не заттар ойлайсың да алдыда бізде онда бір блог бар телеканал достар тв да фильмі деп жаз ама фильмі мұнда документальный кинолар Мен, мен артур досым бізге көрім болды мен кішке я сериал я бір кішке короткометражный киноны шығарар едік неге десе кино затты артур досым көрсетті халық қарайды екен солда сағыныпты екен кинотеатрға келдер не керде не дагестанда қайда көрсетеді халық толып келеді міне біз айтылған құлықтарды кинодан көрсетсе деп ойлаймын мен кино болмады болады кино докментальный болмады олады кино художественный болмада болады кино сатияда болалды кино болмады, болма олды он минутқа да яғниақта етсік, сен ералаш деп айттың мысалғы айтқанда ералаш дегенң етімісі бар міне әдімгі етігі бар неге десез әдем видеоман орысша сөз бар клиповое мышление деп әлгі астарда клиповое мышление кесек заман ішінде оларға еткірме боладын сен тілдің ақын сен ералаш деген затың маған бекк айтқанда бәлкім соңмын яңыдан соң отырып етіп деп ойлаймын бір затқа алсаң сол видео проектті шығарғым келеді ә, әру ә, суретпен качественный видео проекттер шығарғым келеді сол зат мен ойлаймын ойымда енді биыл ертегілерді етсек бекзат болар еді деп ойлаймын еі міне айтып мобильный корреспондент Мысалы айтқанда сарысуда там сургутта бір байрам болады біз корреспондент иеріп болмаймыз сарысуға или ну, сарысуа ері боламыз да сургутқа еріп болмаймыз да сонда біз айтқымыз келеді что ерінде бір корреспондент болсын телефонға шешіп соны бізді бар язылған, не ету керек не жазу керек оның ақында бү... қаде талаптар қаде талаптар 10 секундлық бір 10 видео он секундық берсе оның уже бір шығарма болады сен өзің білесің да сен мен артық білесің қысқа сюжет сен оның телефон айттың мен білемін сен қай жерден қысқа сюжетқа қо сы сол зат етсе екенміз міне бөлімі болады соның ішіне халық кіріп қараолаы а бүгін байрамнда болды екен бүгін байрам мындай болды екен етпеді ойым бар Үху. а міне айтып отсыда сенде міне штатта неше адам іслейді сенімен бірге ә, сенің жардамшыларың ә, кімдер ді ә, бизнесте бір термин бар аутсорс деп аутсорсинг аутсорсинг деген штатта олар ту ама керек заманда біз оларды алып ақшасын ә, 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 төлемін сөйліп, сөйтіп істейміз біз әлі мендіе офиста отыратын бір қыз изабилла аразбаева ілгеріде міне москва фестивальға барып келді тіл ара фестиваль сау болсын біздің бойымызды достар тв көрсетіп диплом келді көрсетті біздің бойымызды коломнада болды үлкен фестиваль сонда офиста ол адам етеді әлі съемка келгі заманда мен кеділерді табамын анауға звонттым анауға звонттым редакторды табамын мпрограммисттер ол туралы владивосток олар менің штатымда ту амма олар іштейділер кеше күндіз менің сайтымды қарап сым договор арқылы даи аутсорсинг дейді аутсорсингпе ітеме әлі тыныш әл сол күні штат болып штат әлі жоқ амма керек заманда міне құлық үйретіледі да бізде құлық үйретіледі артық зат керект деп ойлаймын а міне съемкалар қайтып озады сізді Ө, сізде офисте де студияда съемкалар ота сіз шығып ауылдармен съемкалар етесіз бе съемкаға көрі болады олзат мысалы айтқанда міне әлі біз көп зат бар бір яң сөз шетелдің сөзі подкаст деп интервью екі адам сөйлі сөйлеп отырадылар сол келеді әлі соға намаы міне әнима көштік біз яң студия көштік дерек мектепте жаңы студия өаырлы ыыы сау болсын мын әжікайтаров досым берді соны көп баға да бермеді сау болсын аңадым мен аңаймын деді соц проектті сау болсын міне сөйтіп сөйті сүйтеді түзді телевидение үлкен помещение ішінде өзімізге кабинетімізеіп таптық ішінде үлкен оборудование оформление еттік үкен дөңгелек столымыз да бар сонда отырып асам досым келген заманда алла берсеміне хабарлармыз сонда отырып істейміз съемка біз әзір оған дейін бізге несі бар бізге қиын еді біз әне помещениеге кірдік онан бізді шығарды анда кірдік оннан бізді шығарады неге десе оларды да аңдаймыз біреу сатпас үйеді нетпес үйеді директор мектепте айтқандай город туда қиын таппа помещение келнд помещение таптық енді біз әзір выезддар көп жоқ іште съемка етеміз шақырсақ бізге тыныш ту неге десе свет мед бәрзатта өзің білесің осыдан связанны а шетте заттарға қырда заттарға мен ойлаймынмін мобильный корреспондент программа көмек әтереді бізге деп ойлаймын халық үзетсе бізге тыныш болар еді шыныменде оперативно болард әр аңамы даниял досым енді міне сөзіміздің хабарымыздың соңын тамамлай келіп міне қараушыларға қайдай сағынулар едіпе сүйесінді халқыңа тілді сақлау өіс телеканалмен тар байланыс тұтумаа біріншіден мен тілеймін жазылсындар құр біздің каналға бізде бар шөл таысы бізде бар ноғай бізде бар міне әметеке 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 сыпайы журнал мындай журнал ету асананың үйінде жасалмайды солай ма сейүйде жасамайсың бұған типография керек бұған көп адам ау керек міне мен әлі төрт проект айттым медиа проекттер солай ма артық бізде жоқ пагормен жоқ білмеймін анда мында бар болса солар жашап тұр олар әлі солар тегранте жасайдылар ән міне деп жасайдылар неге десе жазушылар аз соған жазыңыз деп үкені тілегім бар менде яңларда группада бір адам санады соның бәрінде қосып санағанда соны so, санама етті міне бір достарыммен бір кафеге барсаңыз бір жылға бәр затқа д жазылу дөр затқад сен ойлап қарасың сол so, бір кафенің заты болды сізге қиын ма дейді сол so, бір жылға дейді сол so, бір кафенің затын беріңіз та деп аша алмаңыз сол күні кафеді зато қолыңызда журнал да бар қолыңызда газет та бар телефоныңызда телевидение да бар телевидение телеизорға шығармауға да болады бірінші тілегім сол міне сіз әліне телеберуді қарап біреу айтар ай сөйлеп тұрадылар көп сөйлейділер деп мен ойлаймын ол ноғай өзін айтып болмайды ноғай дейсің бе байрақ көтеріп қышқырып нетіп жүрген ол ноғайшылық тубасан ноғайшылық па ол ету шманда ету қылық еміне екіншілі мен жүрегімде бір ярам бар маданиятты көтермейділер әлі мысал айтқанда мен бізді спорт бөлік бар бізде онда альберт та бар бәрі де бар мен бек мен өзім оларға қош айтып алдым ол еді бізде бір спортсмен негесі тамды борьба бола бокс болады алдына машиналермен шығып м машинама шығып бегор алласы берсін дұп дұрыс айтасыз дұрыс айтасыз Ама маданият асан сенің алдыңа біреу шыққан ма мәшіммен. машинамен 18 сегізінші жылда международный кубок квн жеңдік мын артур досымызпен әлібек кәликаев замир сұлтанбеков нарбек шебаев аболсын барып тимур нұрлыбаев алтыкеда болып өзіміз ақшамызға барып приора тонированный ту кондиционерсіз үш күн Астана дейін барып ауырып барып ауырып қайтқанбыз бірінші орынды он команда алты шетелден келді моңғолия турция өзбекстан қырғызстан қазақстан россия россиядан татарлар да бар башкирлар да бар еді түрік тілінде бірінші орын оғайлар алдық қалай ойлайсың бізді біреу са алды ма қош етіп жоқ мен үйіме келдім мен үйіме келіп кіріп бір анам мен бір әйелім болды болды асан неге десің неге маданияттың мәдениет көтермейділер дұрыс айтасың маденият әрекетшілеріне ондай жоғары жоқ басқа амма жылдан соң адамдар қ ек бос кке сый, сый. біз бр екез міне біреуде зата қарақалпақстанға барып келдік асан қарақалпақстанға отыз бес жыл қатынау болмаған сауғаларды өзіміз ақшамызғ қалдық сауғаларды валер сепер бер сау болсын екі бөрк берді әне ә, ә, менің енем бар оқытушы күнбатар сонан кішке кегіз алып өзіміз алып өзіміз, өзіміз самолетқа төлеп сол грузу үшін не үшін елтіп ноғай халықтың атынан да бердік сауғады айтпадым менен беремін деп министр культураман көрсе аынн зам председатель правительстваны көрсеттік көрістік Бұл айтқанда күйесі тума қалай ойлайсың қайтқанда біреу с ма шақырдыма ма, қарақалпастанға барып кірдіңіз біреу шақырмады міне соны еледі асан жүрекке, жүрек ашиды амма бұрылып қарап тұрсам әрбір сондай мәселе әря кете алмай ақрмын деп ойлаймын сол көр бұрылып қарамаймын қарамааттым ұмы да ру сау болсын достарым бар иастарм айтаыды ей Даниэль, бұрылма бұрылма алдыға қара алдыға қарап тілдің арасында маданияттың арасында спортта болсын бәрід болсын көтеріледі деп ойлаймын аммо тілді ұмытпай алмай тіл бірінші мәселе өткен олға артқа бұрылып бірде қарама бек дұрыс айттың буын сау бол икон разылық білдіреміз саға бізге студия келіп біздің телеқараушыларға ашық етіп өзің телеканалың ақында туған тілді мәдениетті адабиятты саниятты сақтау үйені өді, ә, көп мәнелі құлқарың ақында хабарлағаныңа біз сені ең тентті қош көріп жолығып алармыз деп білемін алдыда сөз студияда Амен мен болсам сыйлы қараушылар бүгін сізбен аманласамын тағы да бір емаға.